Ордабасы ауданы екі бірде әлеуметтік маңызы бар нысанмен толықты. Шұбарсу ел мекенінде жеке инвесторлар есебінен салынған мектеп пен медицина орталығы ел игілігіне берілді. Мекемелердің ашылу салтанатына қатысқан Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды заманауи үлгіде бой көтерген ғимаратты аралап бағасын берді. Ашылу салтанатына әріптесім Нұрлан Пайызовта қатысқан еді. Бірге көрейік. Ордабасы ауданы Шұбарсу ауылында Әбілқайыр Оспанов атындағы сейі білім жалпы орта мектебі пайдалануға берілді. Жеке кәсіпкер есебінен салынған нысан 1350 балаға шақталған. Ашылу салтанатына арнайы келген облыс әкімі Дархан Сатыбалды заманауи білім ошағын аралап оң бағасын берді. Жалпы енді көріп отыр, Ордабасы ауданы Шұбарсу елді мекенінде бұрын үлкен проблема болатын еді. Мына ерекемен бірге жұмыс қызметтес болдық, әріптес болдық, сол кезде біз қарап отыратынбыз. Не жолы жоқ, не светі жоқ, не газ жоқ, не суы жоқ, басқасы жоқ. Жұмыс орын жоқ. Жұмыс орын жоқ, мектеп тапшы. Бұл қашан шешіледі деп отыратын еді, бірақ күнмен үндемей істей берсін, бәрі жете береді екен. Мына жерде мына үлкен 1350 орындық мектепті мен тапсырып отыр өздерісіне балаларына. Қосымша тағы да жоспарлар бар. Екі жайлы мектеп түседі осы жерге. Шұбарсуға. Жайлы мектеп бұл. Бұл бөлек жайлы мектеп, иә. Тағы екі осындай жайлы мектептен түседі. Нысан заманауи сыныптармен жабдықталған. Мұнда интерактивті кабинет, физика, химия және компьютерлік сынып бар. Сондай-ақ спорт зал мен асхана да қарастырылған. Оқушы қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында бейнебақылау камералары орнатылған. Мектеп заманауи талапқа сай салынған. Барлық класстары, барлық стандарттарға сәйкес келеді. Интерактивный құралдарменен, жоғары деңгейдегі компьютерлік құрылғыларменен қамтамасыз етілген. Одан кейін балалардың қауіпсіздігіне байланысты, жаңағы өрт қауіпсіздігіне байланысты барлық жаңағы видеокамералармен қамтылған. Одан кейін жаңағы бұл жерде негізінен 300 баланы бір мезгілде қамтитын асхана. Одан кейін барлық стандарттарға сәйкес спорт залы бар. Жалпы Ордабасы ауданында 72 білім ұясы бар. 66 мектеп мемлекеттік болса, 7-уі жекенің меншігі. Ал Шұбарсу елді мекенінде 11 білім ошағы болса, онда 11870 бала білім алып жатыр. Жаңа ғимарат Шұбарсу елді мекеніндегі 12-ші мектеп екен. Шұбарсу аумағының өзінде 11870 бала бар. Біздегі қазіргі таңдағы өте жаңа күрделі мәселе, мына біздің екі мектебіміз үш ауысымға өтпелі мектеп болатын, яғни 1200 орындық мектебімізде қазір 3800 бала оқиды, 600 орындық мектебімізде 2100 бала оқиды. Міне осы мектептеріміздің балдары осы мектепке келіп ауысып оқиды деген үлкен үміттеміз. Сонымен қатар қазіргі заманауиға салынған, өздеріңізді көрген шығарсыздар, мектептің ішін, асханасын, кітапханасын, спорт залы барлығы, яғни балдарға ыңғайластырылып салынған мектеп. Түркістан облысында биыл 50-ден астам мектеп бой көтереді. Бүгінгі таңда облыстағы 133 жекеменшік мектепте 34362 оқушы білім алып жатыр. Біз ашылғанымыз осы енді болды. Кеше ғана тапсырма берілді. Сол бойынша біз енді тізімін алып сол бойынша енді оқытамыз барлығы. Медицина саласына жеке инвесторлардың үлесі орасан. Шұбарсу ауылында жекеменшік медициналық мекеме өз жұмысын бастады. Орталық тәулігіне 500 адамды қабылдауға қауқарлы. Мұнда уролог, кардиолог, невролог, гинеколог мамандары келушілерге қызмет көрсетеді. Нұрлан Пайызов, Ролан Нұрстемов, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.